Барлықтарыңа сәлем, достар. Өткен видеода мен сіздерге шапка істеген болатынмын. Бүгінгі видеода сол шапканы қалай қою керектігін үйретемін. Бірінші біз өз аккаунтымызды басамыз. Атын, сосын мынаны «Мой канал» дейтінді басамыз. Содан кейін «Настроить» дейтінді басамыз. Содан кейін мына жақта осындай сурет тұрады. Біз соны басамыз да, «Загрузить фотографию галереяны» басамыз. Содан кейін өз атымызды таңдаймыз. Міне, бүйтіп. Сосын «Save» деп тұрғанды басамыз. Кішкене күтеміз. Болды. Біздің шапкамыз қойылды. Сіздермен болған мен, Эльдо Channel. Лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, каналға тіркелуді ұмытпаймыз. Барлықтарыңызға айтарым: сау болыңдар, достар.